қостанай облыстық қылмыстық атқару жүйесі департаменті басшысының орынбасары александр глазконың неден көз жұмғаны белгілі болды полиция подполковнигі нұрсұлтанға сегі жылда бір рет тапсырылатын нормативтен өтуге келгенде өз өзіне қол салған оның өлі денесін қаладағы қонақ үйлердің бірінің қызметкері тауып алды. александр глазко өз өзіне қол жұмсаған қазір қызметтік тексеріс жүргізіліп жатыр подполковникті суицид жасауға не итермелегені сол тексерудің қорытындысы бойынша белгілі болады